Ассалаумағалейкум, құрметті ғылым және ауыл арнасының көрермендері. Біз бүгін сіздерге еліміздегі және әлемдегі ешкі шаруашылығының жай-жапсары жайлы толық мәліметтер айтатын боламыз. Ғылыми мәліметтерді өзіңізге пайдалы ету үшін қолыңызға қалам мен қағаз алып, қажетті мәліметтерді жазып алуларыңызды сұраймыз. Олай болса, біз бастаймыз. Ғасырлар бойы халық селекциясымен және ғалымдардың шығармашылық еңбектерінен қалыптасқан Қазақстанның мал шаруашылығы саласының генофоны ақырғы 50 жылдың ішінде өнімділігі жоғары ауыл шаруашылық малдарының әр алуан түрімен, типімен, тұқымымен кеңейді. Қазіргі күннің өзінде республиканың табиғи климаттық зоналары мен аймақтарындағы ауылдық жерлерде қой мен ешкінің 17, ірі қара малдың 11, жылқының 13 түрлі тұқымы өсіріледі. Елімізде ешкі шаруашылығын дамытуға көптеген мүмкіндіктер бар. Бұл көлемдік жайылымдық алқаптардың оның ішінде таулы жайылым алқап 7,2 миллион гектар алқап, ал тасты 18,2 миллион гектар жайылымның болуы бізге берілген үлкен мүмкіндік. Соған орай, сүтті ешкілердің тұқымын жетілдіруге байланысты Алматы және Шығыс Қазақстан облыстарының шаруашылық қожалықтарында қылшық жүнді ешкілер мен заанен тұқымды текелерді будандастыру арқылы сүтті ешкілер табының қалыптастыруға байланысты зерттеу жұмыстары жүргізілген. Сол кезде жартылай асыл тұқымды будандарды аналарынан ажыратқан кезде тірі салмағы 24-26 килограмм болды, ал олардың сүтінің мөлшері 210 килограммды құрады. Алайда бұл жоба кейіннен қаржыландыру мен қолдаудың болмауынан тоқырап қалды. Сіз осы күнге дейін ойлап көрдіңіз бе? Еуропалықтар неге сиырға қарағанда ешкі өсіруге бейім? Мүмкін сіз білмеген боларсыз, жерге, яғни 1 гектарға шаққанда ешкінің сиырға қарағанда сүті мол. Таңғаларсыз, бірақ бұл ғылыми дәлелденген. Шағын жерлерде ешкі өсіру айтарлықтай тиімді. Еуропалықтар үшін ең құнды нәрсе ол жер. Олардың түсінігінде асыл тұқымды мол өнім беретін малды сатып алуға болады. Жаңа, шығымы аз болатын техниканы сатып алуға болады. Заманауи қондырғыларды сатып алуға болады. Бірақ жер болмаса, мұның бәрі бос. Ұлтарақтай жерінде жауға бермеген бабамыз білектің күшімен, найзаның ұшымен қызғыштай қорған ұлан байтақ даламыздың сәні болған мыңғырған мал бұл күнде жоқ. Қой семіртуді өзбектен үйреніп, қырғыздан қап-қап етіп құрт сатып алып жатқанымыз үлкен масқаралық пен зор қасірет. Алайда бір қуантарлығы, халқымыз қазір бұрынғыдай дандайсымайды. Озғанды озды дейді. Үйренуге, білуге, жасап көруге талпынады. Солардай болуға талпынады. Сол мақсаттар жетегінде көптеген азаматтар алыс жақын шет елден жаңа идеялар мен қазаққа таңсық болған технологиялар жеткізіп жатыр. Құрт жасайтын станоктар әкеліп, құрғақ сүт жасау технологияларын үйренуде. Бірақ қазақтың мұндай некен саяқ көресің, көп кездесе бермейді. Онысы жалқаулықтан емес ау, қол қысқалығынан болар деп өзімізді өзіміз жұбатамыз. Бұл күнде қазақ шаруалары ешкі бағып пайдаға кенелуді ойлайды. Ежелден бабамыз есің кетсе ешкі жи деген емес пе? Мұндағы есің кетсе дегені, кедейленсең, шаруаң тұраланса дегені. Себебі ешкі деген мал болады, іші толған лақ болады, бұты бұлақ болады, жегені шөкімдей ғана құрақ болады дейді емес пе? 1906 жылы Парижде бүкіл әлемдік балалар дәрігердің конгресі өтті. Конгресс қорытындысы бойынша ешкі сүті ана сүтінен кейінгі балаға ең пайдалы сүт деп танылды. Ал бұны дана халқымыз бұрыннан айтып кеткенді.
Сүт өнеркәсібі Қазақстан Республикасының агроөнеркәсіптік кешенінің негізгі салаларының бірі болып табылады. Қазіргі кезде сүт өнеркәсібіндегі перспективалы бағыттардың бірі құрама өнімдерді өндіру. Құрама сүт өнімдерін өндірудің басты мақсаты компоненттердің қажетті арақатысы мен жиынтығын ағзаның физиологиялық қажеттілігіне максималды жақындату. Осы мәселелерді шешу жолдарының бірі өндірісте қолданылмаған сүт қорларын пайдалану және олардың негізінде жаңа құрама өнімдер өндіру. Құрама өнімді өндіру үшін сүт өнімдері өндірісінде қолайлы негіз болып табылатын жұмсақ ірімшіктер ерекше өзектілікке ие болады. Себебі бұл өнімдерді өндірген кезде әртүрлі малдардың сүттерін және өнімнің биологиялық құндылығын арттыру үшін басқа да ақуыз көздерін пайдалану мүмкіндіктері шектелмеген. Көптеген ғалымдардың зерттеулерінде құрама сүт өнімдерін өсімдік ақуызымен байыту тиімділігін көрсетілген. Ал өсімдік шикізаттарының көздерінен соя изолятын ерекше көрсете кету керек, себебі ол амин қышқылдық құрамы жақсы теңдестірілген, биологиялық құндылығы бойынша ет және сүт ақуыздарынан да кем түспейтін, тағамдық жағынан оңай сіңетін, құрамында холестерині жоқ шикізат. Дәстүрлі технология бойынша жұмсақ ірімшіктер өндірісінде негізгі шикізат ретінде сиыр сүті қолданылады. Бірақ ғылыми технологиялық және патенттік әдебиетті талдау жақын және алыс шет елдерде сүт өнімдерінің өндірісінде, жекелеп айтқанда ірімшік өндірісінде ешкі сүтін қолдану тиімділігін көрсетеді. Жалпы әлемде ірімшіктің 2000 түрі бар. Қазақстанның негізгі қатты ірімшік жасау зауыты солтүстік Қазақстан облысы Петропавл қаласында жұмыс жүргізуде. Бұл орайда айта кетуді жөн көрдік. Биыл бұл зауыт өзінің 90 жылдығын атап өтуде. Ал қалған ірімшік өндірісі ұсақ шаруалар мен импортқа тәуелді. Былтыр ғана Ресей президенті Еуропалық одақ Ресейге санкция саламыз дегенде, біз моцарелласыз, анықтама, моцарелла италиялық қымбат ірімшік атауы. Біз моцарелласыз өмір сүре аламыз, ал олар картопсыз өмір сүре алар ма деген сөзін Ресей баспасөзі іліп әкетіп мақтана жариялап еді. Уақыт өзі көрсеткендей, қымбат та бағалы сүт өнімдерінен Ресей бас тарта алмады. Президент сөзі құр бос мақтан болып қалды. Алайда Қазақстан бұл орайды пайдалана алмады. Бұлай деу күлкілі де болар еді, себебі ірімшік тұтынуда импортқа тәуелдіміз. Жыл сайын тек ірімшік пен сүзбе өнімдерінің импорты тек 10%-ға ғана жетер-жетпес азаюда. Ет импорты жылына 50-65% азайып жатқанын ескерсек, бұл өте төмен көрсеткіш. Ауыл шаруашылығының даму қарқыны немен өлшенеді деп ойлайсыз? Мал басы санымен деп ойласаңыз, қатты қателесесіз. Нарықтық экономика жағдайында мал шаруашылығы салаларының даму қарқыны өндірілетін өнімнің сұраныс деңгейімен және өнімді өткізу бағасымен анықталады. Біздің бұл сөзімізге дәлел бола алатын Қазақстаннан 66 есе кішкентай, жыл сайын ауыл шаруашылығынан 100 миллиард еуро табатын Голландия жайлы видеомызды осы видеоның астында комментарий бөлімінен тамашалаңыздар. Еліміздің бүгінгі ауыл шаруашылық деңгейі жайлы өз ойыңызды комментарий бөліміне жазып қалдырыңыз. Сіздің ойыңыз біз үшін аса маңызды. Себебі көп түкірсек көл болады дегендей, ойды нақты іске айналдырар кез келді. Біздің бүгінгі шығарылым сіздің көңіліңізден шықса, арнамызға тіркеліп, лайк басуды және осы видеоны WhatsApp, Telegram топтарында бөлісуді ұмытпаңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сіздермен болған қазақстандық ауыл шаруашылығын дамытуды мақсат еткен ғылым
және ауыл арнасы. Рахмет.